Вы на канале новости БП. Мне ассаламу алейкум. Қазақ елі мына МБКС ХБК-ның жұмысшылары бүгін мына бірінші күн болды, 4-5-6 күндей болып қалды. Енді өз жалақысын бұл мекемелерде өз жалақысын талап етіп тұрып жатқан жайлары бар ма? Жалақылары 90 мыңның үстінде дейді, 90 мың, 100 мың. Оның үстінен ана мына оны ұстап болады, қолға 60 мың теңге. Бұлар тек 150 мың теңге талап етеді. 150 мың болса ештеңе ұстамаса дейді, ол сол жеткілікті деп отыр. Ал бұлардың ішінде тек жаңағы мұнайшылардың жаңағы киімін жуатын, очистка, жаңағы радиацияны киім жуатындары да бар бұл жерде. Химикаттар мен сырт бұл жерде. Мұны естіп отқан болсаңдар, биліктегілер осы рабочылардың жалақысын 150 мыңға деп көтеруін талап етеміз. Нұрке, ауды жіберсейші бұл жігіттерге. Нұрке, Исеке, бірдеңе де жібер. Иә, мына НБКС мекемесі ғой енді. Депутат емеспіз, әкімшілік емеспіз, ғоғыт емеспіз. Осы қаланың белсенді азаматтары сендерге көңіл бөліп мынау мекемелері әбішевтің баяғы егіз зданиясы. Онда мен бір 20 минуттен звондай қояйын саған да. Міне нарықтық заман, азық түліктің қымбаттауы халықты осындай жағдайға апарды. Біздер бұл топ белсенділері бүгін өзімізше қолымыз босап, сіздердің де 3-4 күннен бері осы жерде тұрғандарыңызды білеміз. Оның барлығынан хабарымыз бар. Сіздердің ішіңізден біреуі менің апам болса, екіншіңнен жеңешем болып келесіздер. Мына мәселеге бейжай қарай алмай, бүгін енді қолдан келгенше өзіміз осы сіздермен бірге екенімізді білдірейін деп Жаңаөзен қаласының бір топ белсенділері орталығымызға келіп тұрмыз. Біз үкімет емеспіз, біз әкімшілік емеспіз, біз жұмыс беруші емеспіз, біз сіздердің мәселелеріңізді шешеміз деп уәде бере алмаймыз. Дегенмен де бір ауылдың суын ішіп жаңағы бір той садақада бәріміз бірге жүрміз ғой. Мына кісілердің жартысы бізге қызмет жасайды, біздер мұнайшылармыз. Мысалы арасында мына қаланың белсенді азаматтары бар. Өте дұрыс. Осы кісілердің бір ниеттері бар екен. Осы бір менің айналасында осы кісілерге өзіміздің бірге екенімізді айтып кетейік. Содан кейін мынау алға қойған мақсаттарыңызға, армандарыңызға сүрінбей жығылмай сіздер жетіңіздер. Сондай бір ақ тілектеріміз бар. Соны айтып кетейін деп келген жағдайымыз бар. Ал енді не қыл дейміз, не дейміз, сөзге кетейміз деп сөзді бастайды да содан тоқтамай кете береді ғой. Сол сияқты мынау сіздердің еңбектеріңізді көріп жүрміз. Мұнайшылардың етігінен түскен боқ пенен майды қолдарыңмен жүріп жуып жүрсіңдер. Оның да барлығына куәгер болып отырғаннан кейін сіздердің талаптарыңыз енді орындалсын, еркелеп оңынан орындалсын, сіздердің болып орындалсын деп сондай біздің тілегіміз. Солай ал жігіттердің атынан бір сіздерге бір тамақ асып келе жатыр едік қой, көштік қазір асатын болдық қой. Қазақ баяғыда көштік асатын едік, қазір көштікті асамыз. Алла бұйырса келесі жылы арғы жылы осындай мәселелер болса мант асып келе шығармыз. Болмасын, болмасын, ақшалар көтерілсін халықтың. Соңғы айтатын тілегіміз мына мәселені көтеріп сіздер өздеріңіздің құқықтарыңызды қорғап осы жерге ауыз біріктіріп келдіңіздер. Істеріңізге Алламыз береке берсін. Шаруаларыңыз оңынан, қойылған талаптарыңыз оңынан шешіліп, сұраған пайыздарыңызды алыңыз. Алуларыңызға тілектеспіз біз. Әумин. Алла әйтеуір осы құрбан айттан кейін өзінің бір жақсылығымен
Осындай бір ел халықтың көзі бұл жердегі сіздің жалақыңызда мысалға бүйтіп есептеп беріп қараған кезде сіздің таксиіңіз бар, сіздерге қарап отқан бала шағаларыңыз бар. Осы жерден азаматшалардың ішінде мен ойлаймын бір 30-40%-ның жолдасы жоқ деген сияқты. Сен неше пайыз? 80% әйел азаматтар, аналарымыз. Олардың енді көбісінің жолдастары да жоқ екен жігіттер мына әңгімесін өзің естіп отырсыздар ғой. Дұрыс, дұрыс. Бұл кісілер бір жағынан үйінде инвалиді бар адамдар бар екен. Бір жағынан бұлар үкіметке жұмыс жасап, жанталасып жүрсе, екінші жағынан үйге келіп, бала шағасының шай тамағын пісіріп дайындап беру керек. Дұрыс, дұрыс. Және де инвалид бағып отырған азаматтар бар екен. Бұл мекеменің пәтер жалдап отырған азаматтар бар екен. Біз енді ал енді бізді көріп отырсаңыздар, мына жоғарыдағы билік, Жаңаөзен қаласының әкімі, Маңғыстау облысының әкімі және еңбек департаменті, сіздерден өтініп сұраймыз. Жаңаөзен қаласы белсенділері атынан мына анталаған 485 адамды мәселесін шешіп, ертерек жұмысқа шығарып жіберуіңізді өтінеміз барынша. Бұл азаматтардың 45-50 градус күннің ыссысында мына жерде еңбек дауымен келіп қаланың ортасында тұрып алдық, оны да қаперіңізге салып кетеміз. Дәл осы сияқты бүгінгі күні 6-7 мекеме өзінің қойған талаптарын алып орындап, оны мысалға ретінде де кезбей мекемесі бар, семсері бар 100% алып кетті, кезбей мекемесі 50% шешімін тапты. Содан кейін жаңағы энергосынап сервис, тілім келмей қалды құрбым, спецсынап сервис компания деген мекеме, оның өзі біз екі жігіт болып арасында болдық, спордың атсалыстық әкімшіліктің зданиесінде келіссөздер жүргіздік, көмектестік. Ол кісілерде 20% биыл осы 1 августтен бастап жалақысын көтертті, содан кейін келесі жылдың 7 айынан бастап тағы да жалақысына 7% ақша қосылатын болып келісілді. Сол сияқты сіздерде мына қарайған халықты, Жаңаөзен қаласының халқын мынандай ыстықта мәселесін тезірек қарастырып шешіп берулеріңізді сұраймыз. Бұл кісілер кондиционердің астында отырған жоқ. Бұл кісілер міне қапырықта туалеттің иісінің айналасында, қаланың дәл ортасында, мусордың ортасында отыр қазір. Жағдайларын жасаңыздар, өтініш. Құлақ айтып атқан дауыстарына құлақтарыңызды түріп қараңыздар. Бұл кісілер қаланың халқы. 480-485 адам деген ол деген әрқайсысының ізінде жаңа өздері айтып отыр, 5-тен 6-дан баласы бар, және ауру балдары бар, сырқаулары бар, пенсионер бағып отырғандар бар, және де пәтер жалдап отырып дейді. Бұл кісілердің мәселесін жалғыз басты аналар екен 80% азаматшалар жалғыз басты аналар екен. Осы аналар болмаса біз қайдан шықтық, сіздер қайдан шықтыңыздар ағайындар? Мына мәселенің әрқайсысына байыппен қарайық, мүмкіншілігіміз барынша ортасына түсейік, дөңгелек үстелдерін ұйымдастырып берейік. Қолдан келгенше мына азаматшаларды ертерек мына жерде байламай, жұмысына ертерек жіберуін біз белсенділер талап етеміз. Өте орынды. Ағайындар, енді мына біздің мәселеміздің осы басы қасында жүрген ақсақалымыз бар, Исамеддин ақсақал. Өзіңіз де бір ауыз айтып кетіңіз, сіз де алаңның жігітісіз ғой. Құрметті қыздар, енді бәрің маған қызым десем де болады, қалды десем де болады. Үкімет басында қойып отырған талаптарым өте орынды. Енді үкімет басында отырған азаматтарға өтініш, осы әйелдерімізді, қыздарымызды, сонша көп бала аналарымызды осындай қылып қойған қазақ еліне ұят емес пе? Дұрыс, дұрыс, өте ұят. Осындай қылып күннің астында күйдіріп жұмысына кірсін, бұл сендерден баласты аударайық деп жатырған жоқ, басқа не қылып жатырған жоқ, айлықтары жоқ, бардым сіз инвалид балдар бар, квартирада жүргендері бар, осыларға бір оң көзбен қарап осылардың несін шешіп беруді талап қыламыз. Дұрыс, сау болыңыз, дұрыс айтасыз. Бұлар құрметті қыздарым, мына қойып отырған талаптарың Алла тағала мына ораза айында, құрбан айт айында Құдайым Алланың құлағына шалынып, сендердің қойып отырған талап тілектерің орындалып, жақсы күндер, ендігі жылғы құрбан айт байрамдарында күліп амандасын. Ал, асқа отырайық, асқа. Асқа отырайық.
Міне. Көрдіңдер ғой міне. Бұлар сіздерден жаңағыдай 500 мың, 300 мың сұрап отқан жоқ. 150 мың тек, 150 мың теңге. Ол да дым емес, былай қарасаң 150 мың.